Ең кіші ортақ еселік тақырыбындағы видео сабағымды бастаймыз. Мысалы, бізге ең кіші ортақ еселік деген не? Мысалы, бізге берілген бір натурал сандардың ең кіші ортақ еселігін табу керек болады. Мысалы, 6 және 8 сандарының еселіктері 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54 кете береді, е, 60. 8-дікін қарайық, 8-дің еселіктерін. 8, 16, 24, 32, 40, 48, тағысын 56, 64, тағы шексіз кете береді, мынау да шексіз, е. Енді осының ішінде бізге ортақ еселіктері қайсы? Е, қарасақ. Ортақ еселік мында екеуінде де 24 бар. Е, екеуіне ортақ еселік 24. Және бізде 48. Бірақ бұлар мына жаққа шексіз кете береді, е. Бір белгілі бір сандардан кейін шығып отырады, қайталанып отырады ортақ еселіктер. Енді бізге тақырыптың аты айтып тұрғанда ең кішісі керек. Сонда бізге ең кіші ортақ еселік 6 мен 8-дің ең кіші ортақ еселігі 24. Иә? Бізге мына тәсіл тиімсіз. Олардың еселігін жазып, оның ішіндегі ең кішкентай ең кішісін алып жазып отырған бұл әдіс бізге тиімсіз, уақыт талап. Енді бізге оны қалайша қысқаша есептеу жолын үйрететін. Мында оқулықта да екі әдіс көрсетілген, екі оқулықта. Иә? Оқулықта мында бірінші тәсіл және екінші тәсіл көрсетілген. Яғни бірінші тәсіл осы жаңағы көрсетілген, екінші тәсіл оларды көбейткіштерге жіктеу арқылы жазған, ия. Бізде оның үлкенінің барлық көбейткіштерін жазады және ол үлкенінде жоқ және кіші санда бар көбейткіштерін мында теріп жазып, олардың бәрін көбейткен кезде ең кіші ортақ еселік шығады екен. Мен енді бір басқа бір одан оңай бір жағынан уақытты да үнемдейтін бір әдісін үйреткім келеді, ия. Мысалы, осы 6 мен 8-ді қарастыра берейін, ия. 6 мен 8-дің ең кіші ортақ еселігін табудың мынадай бір әдісін үйреткім келеді сіздерге. 6 және 8 екеуін қатар жазып, екеуін бірге вертикаль сызық бөлу арқылы, екеуін бірдей бөлгіштерге бөлу арқылы табуыма болады. Қазір көрсетейін, ия. Екеуі де байқап отырмыз, 2-ге бөлінеді. 6 3 қалады, 8-ден 4 қалады. Ары қарай бөліне ме? Бөлінбейді. Онда енді мынадан қараңыздар. Мынаны былайынан бір-біріне көбейтем. 6 мен 4 былайынан көбейтіледі. Яғни x таймыз, е? Қарама-қарсыларына көбейтеміз. Сонда ең кіші ортақ еселік бізде 6 мен 8-ден екеуінен де не шығады қарасаңыздар? 24. Яғни 6 4-іміз тең 24. 8 бен 3-ті көбейтсек те 24. Енді мұнда сақ болатын нәрсе, ары қарай бөлінбеу керек. 4 пен 3 ары қарай бөлінбейді. Сол бөлінбей қалғанша бөлеміз. Енді тағы біреуін көрсетейін. Мысалы, мынандай болып қалса. Айталық 24 және 36 сандарының ең кіші ортақ еселігін табу керек болды. 2 Я, екеуі де 2-ге бөлінеді дейсіз де, 2 дейсіз. Мынау 12, мынау 18. Енді бұл мынау сияқты әлі болған жоқ. Мынау 12 мен 18 тағы бөлінеді. Сол мына 4 пен 3 сияқты өздері жайсандар болғанша, яғни екеуіне де екеуі бірдей санға бөлінбей қалғанша бөле береміз, я. Екеуі бірдей санға бөлінбей қалғанша бөле береміз. Екеуі қазір 2-ге бөлінетінін тағы көріп отырмыз. Мында 6 қалады, мынада 9 қалады. Енді 6 мен 9 ол бізге ары қарай бөлінетін сан бар ма? Жоқ па? Яғни әлі бар. Бұл екеуі тағы да 3-ке бөлінеді. 6-ны 3-ке бөлсек 2 қалады, 9-ды 3-ке бөлсек 3 қалады. Енді екеуі бірдей бөлінетін сан бар ма? Жоқ. Осы жерден тоқтаймыз да, не істейміз?
Ең бастапқы 36 мен 2-ні көбейтеміз, 24 пен 3-ті көбейтеміз. Сонда 24 пен 3-ті көбейтсек те 72. 36 мен 2-ні көбейтсек 72. Сонда ең кіші ортақ еселік 24 пен 36-ның ең кіші ортақ еселігі бізде қанша екен? 72 екен, е? Жалпы, мен үйреткім келген оңай әдісіміз осы. Енді қараңыз, мында жазып қойдым. Ең кіші ортақ еселік, мысалы 25 пен 12-ні тапқан кезде неге көбейте салдым оларды? Үйткені қараңыз. Мына жаңағы мен үйреткен әдіске салсаңыз, екеуі де бөлінетін бізде ортақ сан жоқ. Екеуі де ешқандай санға бөлінбейді. Ортақ бөлгіш, иә? Екеуінде ортақ бөлгіш жоқ сандарды біз не дедік? Өзара жай сандар деді. Ал өзара жай сандардың ең кіші ортақ еселігін табу үшін оларды не істедік? Көбейте салып табады екенбіз. Жалпы осы, ары қарай есеп шығаруға кірісейік. Сандардың ең кіші ортақ еселіктерін тиімді тәсілмен табыңдар дейді. Иә? Кеттік. Жаңағы мен үйреткен әдіс бойынша ең кіші ортақ еселік 6 мен 8 тең. 6 мен 8-ді не істейміз дедік? Екеуін бірдей санға бөлеміз. Бөлінсе 2, бөлмесе көбейте саламыз. Екеуі бөлінеді 2-ге, мынау 3, мынадан 4 қалады. Былай-былай көбейтеміз, қанша шығады? 24. Екінші есеп. Ең кіші ортақ еселік 4 пен 7, е? Бұдан не шығады? Екеуінде бөлетін бірдей санға бөліне ме? Бөлінбейді, біреуі жайсан, біреуі құрамасан, е? Бірақ екеуінде бөлетін сан жоқ. Екеуі бірге ғана бөлінеді, ал бұндай сандарды біз есте саламыз, көбейтіп табамыз. Сонда 28. Енді 3 сандықын қалай табамыз, е? 3 сандықын. 7-ші септігін көрсетейін. Так, 70. Так. 7-ші септі көрейік, е? Ең кіші ортақ еселік 7, 16 және 20. Осы 3 санның 7 емес, кешіріңіз, мынау 5 екен ғой. 5. Иә? 5, 16 және 20 дейді. Енді бұндай сандарды тапқан кезде біз мына әдіспен табатын болсақ, бізге бұл екі санды табуға арналған, сондықтан мынаны бірінші екеуін тауып аламыз. Ол шыққан екеуінің мына екеуін табамыз. Енді кеттік, иә? 5 пен 16 бізде бірге ғана бөлінеді. Онда бұларды не істейміз? Көбейтіп табамыз. 5 пен 16-ны көбейтсек қанша? 80. Енді біз 80 мен 20-ны табамыз. 80 мен 20-ны табамыз. Екеуі де бізге қаншаға бөлінеді? Енді бұнда уақытты кетіріп жатпай, жаңағы 2-ге, 3-ге, 4-ге, 5-ге бөліп жатпай, бірден үлкен бөлгіштерін көріп тұрсаң бірдей. Бірден соған бөле берейік, иә? Мысалы, екеуі де 20-ға бөлінеді. Мұнда 4 қалады, мынада 1 қалады. Енді былайынан көбейтеміз, қанша шығады? 80, 20 мен 4-ті көбейтсек 80, 80 мен 1-ді көбейтсек 80. Яғни, үшеуінің ең кіші ортақ еселігі 80. Яғни, 3 санды тапқан кезде осылай бірінші екеуін тауып аламыз. Иә? Ол шыққанды қайтадан мынаумен қоямыз, иә? 80 мен 20 деп. Осылай 3 сандығын осылай табамыз. Енді мынандай жағдайлар болады. Мысалы, 8-ші септі, 8-ші септі қарайық. Ең кіші ортақ еселік 15, 30, 45. Иә, бұны қалай табамыз? Ең кіші ортақ еселік, яғни біз айттық, 15 пен 30-ды тапқан кезде мынандай жағдай бар, иә? Екі мынау бір-біріне еселік болса, оның үлкенін еселік қып ала беремін. Түсіндіңіздер ме? Яғни 15 пен 30-дың ең кіші ортақ еселігі 30-дың өзі болады. Үйткені мынау 15 пен 15-ке мынау 30 не бөлінеді.
Онда мен енді 30 бен 45-тікін таба берем. Я на екеуінен 30 шыққан түсінікті 30 бен 45-тікін табамыз енді. 30 бен 45 екеу де 5-ке бөлінеді. Мынада 6 қалады, мынада қанша қалады? 9 қалады. Екеуі де енді ары қарай 3-ке бөлінеді. Мынау 2 қалады, мынада 3 қалады. Енді бұны істейміз, былай x-тап көбейтеміз. Сонда 45 пен 2 көбейтіледі, 30 пен 3 көбейтіледі. Бұдан 90 шығады. Иә? Келесі есепке кеттік. Қалғанын осыған қарап шығарыңыздар. Жай көбейткіштерге жіктеліп жазылған сандардың ең кіші ортақ еселігін табыңдар. Яғни мынаны енді қалай шығарамыз? А тең 2 көбейтілген 3, және Б тең 2 көбейтілген 7. Яғни осы А және Б сандарының ең кіші ортақ еселігін қалай табамыз? Бұнда біз, егер мынандай жағдайда берілсе, үлкен санның көбейткіштерін жазамыз, мында түсіреміз. Я? Одан кейін мынада жоқ, мынада бар сандармен толықтырамыз. Яғни мына Б-да жоқ, бірақ мына А-да бар көбейткіштерді несімен толықтырамыз. Қанша болады? Мынада 2 бар, ал 3 жоқ, онда 3-ті мында түсіреміз. Сонда бізде қанша болады? 42. Енді бұл қалай дәлелдейміз, е? Мысалы, А дегеніміз 6-ға тең сан, Б дегеніміз 14-ке тең. Енді бұны қаншаға 2-ге бөлеміз. Әдіс бойынша, біздің әдіс бойынша 3, мынада 7 қалады. 6 мен 7-ні көбейтем 42, 14 пен 3-ті көбейтем 42. Бұл жаңағы мен үйреткен әдіс бойынша тексеру екеніміз. Сонда біз не істейміз? Үлкен санын түсіріп аламыз бірінші, одан кейін үлкенде жоқ көбейткіш, бірақ мынада бар көбейткішті жазсақ, осы біз санымыз шығады екен. Енді қалғаны сіздерге бірақ мынадан тағы біреу көрсетейін. Мысалы, 6-шы есеп, иә. Бізде x тең 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5. Y тең 2 көбейтілген 3 көбейтілген 3 көбейтілген 5, иә? Ең кіші ортақ еселік x пен y. Енді бізде қайсы үлкен екенін көруге болады. Мынаның бір көбейткіші артық, онда на y үлкен. Осыларды толықтырып жазып аламын. 2, 3, 3 көбейтілген 5. Енді қараңыз, 5 бар, 3 бар, 2 бар, 1, 2. Ендіше мына 2, бізде мына 2, мынада 2, 2 бар, мынада 1, 2 бар. Ендіше мына 2-мен алып, не істейміз, толықтырамыз. Сонда қанша болады мынаның бәрін көбейтсек? Иә, 9, 18, 90, 92-ге көбейтсем, 180 болады екен. Иә, қалғанын осылай есептеп табасыздар. Сандарды жай көбейткіштерге жіктеп, ең кіші ортақ еселігін табыңдар. Сандарды жай көбейткіштерге жіктеп, ең кіші ортақ еселігін табыңдар деп қалай табамыз, иә? Соңғы сандарын. Соңғы есептерді мен шығарайын, қалған жауаптарын көрсетіп кетем. Солай шығады, иә? Кеттік. Ең кіші ортақ еселік 16 мен 20. Бұл тең неге? Екеуін не істейміз? Екеуін бірге бағындап бөлеміз. Екеуі де бөлінеді 2-ге, 8, 10. Тағы 2-ге бөлінеді 4 және 5. Енді не істейміз? Былай көбейте саламыз. 16-мен 5 көбейтіледі, 20-мен 4 көбейтіледі. Екеуінен де не шығып бізде? 80. 6-шы есеп. 6 мен 13. Иә? Ең кіші ортақ еселік 6 және 13 тең қанша болады? 6 мен 13 қаншаға бөлінеді? 1-ге ғана бөлінеді. Яғни 6-ны 1-ге бөлсең 6, 13-ті 6-ға бөлсең 13. Яғни бір-біріне көбейте салуға болады, иә? Бұлар өзара жай сандар. Оны көбейтсек қанша? 78, иә? Так, басқа түспен жағдайын. 9-шы есеп, иә? 9-шы есеп 21 мен 33 дейді. Ең кіші ортақ еселік 21 мен
3. Бұл неге тең? 21, 33 бөлінген 3-ке бөлінеді екеуі де. Мынада 7, мынада 11. Екеуін қарама-қарсы, яғни x тап көбейтеміз, е? X сияқты x образында дейді ол. Көбейтсек қанша? 210, 221. Бұлай көбейтсек те қанша болады? 210, 231. Я, 231. 12-ші есеп. 12-ші есеп. Ең кіші ортақ еселік 21, 28, 35, я. Яғни біз бірінші 21 мен 28-ді тауып аламыз дедік, қанша болады бұдан? Екеуі де 7-ге бөлінетін көрдіңіз, мынада 3, мынадан 4. Енді былай көбейтсек қанша шығады? 84 шығып тұр. Онда біз 84 пен 35-тікін табамыз. 84 пен 35 екеуі де бізде қаншаға бөлінеді? 7-ге бөлінетін көруге болады. 84-ті 7-ге бөлсек бізде 12, 35-ті 7-ге бөлсек 5. Енді былайынан тағы көбейтеміз. Ары қарай бөлінбейді, 12 мен 5 бізде өзара жайсандар. Өзара жайсандар болған кезде ғана біз тоқтатамыз. Ары қарай қанша болады? Былайынан көбейтсек 84-ті 5-ке көбейтсек 420. Былай көбейтсек былай да 420 шығады. Сонда ең кіші ортақ еселік 420. Иә? Енді мына есептердің жауаптарын жазып берейін. Сіз сол дұрыс есеп шыққанша шығаруыңыз керек. Қазір көрсетіп қоямын. Так, бірінші есептен бізден 126 шығу керек. Екіншіден 96, үшіншіден 140, бесіншіден 450, жетіншіден 126, сегізіншіден 84, 10-нан 300 шығу керек, 11-ден 210 шығу керек. Егер сізде де менің жауабыммен сәйкес келсе, онда тамаша, сіз үйрендіңіз бұл. Ары қарай кеттік. Бос орындарды толтырыңдар дейді. Қалай толтырамыз? Мұнда қарасақ, енді біреуін әдіске салайық жарайды. 3 пен 40. 3 пен 40 екеуде бірдей сан жоқ бөлінетін, онда бұлар өзара жайсандар. Онда бұларды не істейміз? Көбейтеміз. Сонда 120 шығады. Мұнда да қарасаңыздар, екеуде бірдей санға бөлінбейді. Онда бұларды да не істейміз? Көбейтеміз. Сонда бізден шығады қанша? 231. Мұнда бөлінеді. Мына әдіске салыңыздар. Я, бұны айтпаймын. Мұнда да бөлінеді, мұнда да бөлінеді, мұнда да. Енді қараңыз, мынандай нәрсені үйрете кетейін. 38 пен 19. Екеуін қарасаңыз, бір-біріне бөлінеді, онда ананың үлкенін бірден жауап қып жаза беріңіз. Түсінікті? Осы жағдай. Қалғаны сіздерге қалсын. Орамдағы сымды әр қайсының ұзындығы 12 метр немесе 18 метр бөліктерге бөлуге болады. Орамда кем дегенде неше сантиметр, неше метр сым бар, е? Неше метр сым бар. Бізде 12 және 18. Ең кем дегенде оны нешеге бөлуге болады? Енді қанша болуы мүмкін, егер оны 12-ге және 18-ге бөле алсақ? Яғни бұлардың ең кіші ортақ еселіктері ол. Осыны тапсақ, бізге жеткілікті. Көрдіңіздер, бұл тақырыптың өмірде қандай жағдайда кездесетінін, е? Осындай жағдай. Біз жаңа бұған дейінгі есептерде нақты шығару жолын өңгілдік, енді мынау өмірдегі жағдайлармен байланыстырған есептер. Бұлар математикалық сауаттылықта, математика таңдамайтын оқушылар үшін де тақырыптың қажеттілігі жоғары. Иә, 12 мен 18-дің ең кіші ортақ еселігі табамыз. Бұл екеуі де 2-ге бөлінеді бірінші, 6 және 9. Енді 3-ке бөлінеді тағы да, мынада 2, 3 қалады. Сонда былайынан көбейтсек, бізде қанша шығады? 36. Яғни жауабы ең кем дегенде 36 метр бар. Ең кем дегенде 36 метр бар. Иә? Енді мынаны бір тағы да айта кетейін. Қайта-қайта бүйтіп 2-ге, 3-ке бөліп жатпай-ақ, былайынан да бөлуге болады. 12 мен 18,
Мен білем, олар алтыға бөлінетін. Бірден осылай алтыға бөлі беріңіз. Екі және үш қалады. Бұдан да 36 шығады, иә? Сондықтан кейбір уақытта біліп тұрсаңыз, екеуінің ортақ бөлгіш, бұдан үлкенеріктерін біліп тұрсаңыз, осылай бірден соларға бөле беріңіз. Келістік. Екінші есепке кеттік. Екінші есеп бізде қалай? Таңертеңгі сағат 8-де элеватордан астық таситын 3 машине шықты. Машинелердің біріншісі 3 сағатта, яғни жақын ғой, екіншісі 4 сағатта, ал үшіншісі 6 сағатта элеваторға қайтып отырады. Сол кезде машинелер бір қалыпты жүріп тұрса, олар сағат нешеде элеваторда қайтадан кездеседі. Мысалы қараңызшы, мына бірінші машина 3 сағатта барып келсе, екінші машина 4 сағат, яғни мына машина бірінші қайтып келген кезде мыналар жоқ болады, иә? Мынау екінші сағатта келген кезде 6 сағатта келеді. Ал ол кезде мына машина екеуі кездеседі, бірақ мына ортадағы машина жоқ болады. Ал бұл машина бір, мына ортадағы машина 4 сағат, келесі машина 8 сағат. Солай үшеуінің де ендеше бұл ортақ еселігін тапқанымыз тұрып отыр. Олар сағат нешеде элеваторда қайтадан кездеседі, иә? 8-де шықса сағат, 8-де шықса, енді бірінші біз үшеуінің ортақ еселігін тауып алайық. Ең кіші ортақ еселік 3, 4, 6, иә? 3 пен 4 қарап отырмыз. Біз айттық, иә, бірінші екеуін тауып аламыз. 3 пен 4 өзара жайсан. Онда олар не істейміз? Көбейтіп таба саламыз. Бұдан 12 мен 6. Бұны да тауып жатпай-ақ білеміз, бірі екіншісіне бөлініп тұр. Онда біз үлкенін ең кіші ортақ еселік ретінде ала береміз. 12 сағат сайын не істейді? Кездеседі екен. Яғни 12 сағатта мына машинамыз қанша рет барып келеді? 4 рет барып келеді. Мына машина 3 рет барып келеді, ал мына машина 2 рет барып келеді. Енді бізден оны сұрап атқан жоқ әрине. Сағат 8-де кетсе, 8:00-де кетсе, ол 12 сағаттан кейін нешеде кездеседі? Я, осы 8-ге не істейміз? 12-ні қосамыз. Сонда сағат 20:00, яғни кешкі 8-де қайтадан кездеседі екен. Үшеуі бірдей кездеседі. Келесі есепке кеттік. Сандардың ең кіші ортақ еселігін табыңдар. Е, мында бәрінде 3 сан екен. Біз білеміз. Е, қалай табатынын үйрендік деп ойлаймын. Бірнеше есеп шығардық. Бірнеше есеп көрдіңіздер осы есепке дейін. Ендеше тағы бір артық болмас. Көрсетіп кетейін, иә, мысалы екінші есеп. Ең кіші ортақ еселік 18, 24, 27, иә? Қалай табамыз? Бірінші 18 бен 24-ті табамыз. Жаңа 2-ге 3-ке бөліп жатпайық, бірден бөлінетін сандарды көріп тұрсаңыз, бөле беріңіз дедік, иә? 6-ға бөлінеді. Мынадан 3 қалады, мынадан 4 қалады. Енді былай көбейтсек қанша болады бізде? 80 80 емес, 72, мына екеуінен 72. Енді 72 мен нені 27-ні табайық. 72 мен 27 екеуі де қаншаға бөлінеді? 9-ға бөлінетін көріп тұрмын. 3-ке мынадан 8, иә. Енді көбейтсек былай қарай қанша болады? 72-ні 3-ке көбейтсек 6, мынау 73 мен 210, 216. Тең үшеуінің де ортақ еселігі 216. Енді мысалы 5-ші есепті қарайық. Ең кіші ортақ еселік 25, 75 және 150 тең. Енді қараңыз, 75 пен 75, 25 пен 75 екеуі бөлінеді бір-біріне, онда біз үлкенін аламыз, иә? 75 пен 150-ді қарасақ та бір-біріне бөлінеді, онда біз үлкенін аламыз. Сонда ең кіші ортақ еселік 150. Яғни бір-біріне бөлінсе үлкенін алып отырамыз. Сол сияқты мында да сондай есеп бар, иә? Яғни мына жерден 264-ті алуға болады. Қалғанын мына екінші есеп сияқты шығарыңыздар. Келесі есепке кеттік. Жай көбейткіштерге жіктеліп жазылған сандардың ең кіші ортақ еселігін табыңыздар. Бұлай жазылған жағдайда не істейміз дедік? Қайсысы бізде үлкенірек, соны аламыз, иә? Қайсысы үлкен, соны бірінші жазамыз, одан кейін қалғанымен толықтырамыз. Ең кіші ортақ еселік А мен Б.
Енді қарасақ, мында қайсысы үлкен екенін қалай білемін? Екеуінде де 3 бар, мына жерде 2 1 рет, мына жерде 2 2 рет, ол 4-ке көбейтіліп отыр, мына жерде 5-ке көбейіп тұр, мына жерде үлкен 5 2 рет бар. Сонда мынау үлкен 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5-тің 2 дәрежесі. Енді мынада жоқ, мынада барлармен толықтырамыз. Мына 3 бар, 3 керек жоқ, жазбаймыз. 5 бізде 2 рет бар, мында біреуі, иә? Мынада артық болса жазғызар, жазар едік. Мында 2-нің 3 дәрежесі, мынада 2-нің біреуі, яғни мында 2-ні қанша орын жазамыз? 2-нің 3 дәрежесі деген 2 3 рет тұр. Мында біреуі бар, екеуі жоқ. Онда сол екеуімен не істейміз? Толықтырамыз. 2 көбейту 2. Енді есептейік. 5-тің 2 дәрежесі бізде 25, 10-ны 3-ке көбейтсек 75, 2-ге көбейтсек 150, 150-ді 2-ге көбейтсек 300, 300-ді 2-ге көбейтсек 600. Иә? Мұннан қалғандарының жауаптарын көрсетіп қояйын, сіз өзіңіз шығарып табыңыз. Так, мына есепте үшіншісін көрсетейін, екіншісі сіздерге қалды. Я осылай тақтарын шығарайын. Ең кіші ортақ еселік E және F сандарының, ә? E мен F сан, оның орнына мына өрнектесек, бір сан шығады ғой. Сондықтан мен осылай жазып отырмын бірден. Оларды көбейтіп жатып, қайтадан бөліп жатпай, осы жерден жаңағы үйренген әдіспен. Мына екеуінің қайсысы үлкен, соны жазамыз, иә? Мында 7 екеуінде де бар. Мынада 3 2 рет, мынада 2 2 рет, мынада 2 3 рет. Енді мынада 2 біреу артық, мынада 3 біреу артық. Мына жақ үлкен болып тұр ғой. Сонда 2-нің 2 дәрежесі көбейтілген 3-тің 2 дәрежесі көбейтілген 7. Так, әлі тең емес, кешіріңіздер. Енді мынада жоқ, мынада бар сандармен толықтырамыз. 7 бар, 3 2 рет бар, 3 мына жерде 1 рет, иә? Онда біз мына жақта бар. 2 мына жерде 2 рет, мына жерде 2 3 рет бар. Онда 1 2 мына жерге қосып жазамыз. Сонда біздің ең кіші ортақ еселігіміз шығады. 2-нің 2 дәрежесі 4, 3-тің 2 дәрежесі 3-тің 2 дәрежесі 9. Енді осыларды көбейтейік. 4 9-ымыз 36, 36-ны 7-ге көбейтсек қанша бізде? 210, 252, 252-ні 2-ге көбейтсек 504. Келесі 4-ші деп, так, 5-ші депті жазайын, одан кейін 4 пен 6-ның жауабын сіздерге қалдырамын, иә. Ең кіші ортақ еселік P және T сандарының, оларды қалай табамын? Енді қарайық, 11 бар екеуінде де 3, мынада 2 рет, мынада 2 3 рет, мынада 2 1 рет. Енді қараңыз, мынада 2-нің 2 барды, ол 4 деген сөз. Мынада 3-ге көбейтіліп тұр. Онда бізде қайсы үлкен? Мына жақ үлкен, иә. Онда 2-нің 3 дәрежесі көбейтілген 3, көбейтілген 11. Так, енді әлі тең емес. Көбейтеміз, иә. Көбейтілген, мына жақта 11 бар дедік. 3 мына жерде қанша рет? 2 рет, мына жерде 1 рет. Онда 3-пен толықтырамыз. 2-міз 3 рет бар, онда мына 2 керек емес. Сонда енді көбейтейік. 33, 3-пен 33-ті көбейтсек қанша? 99. 99-ды 8-ге көбейтсек, мына 2-нің 3 дәрежесі 8 ғой. 99-ды 8-ге көбейтсек қанша? 720. Оған 72-ні қоссақ 200. 792. Келесі есепке кеттік. Мынау 792, иә, көрінбей қалды демеңіздер. 792. Келесі 4-ші 6-шы есептің жауабын қалдырамын қазір. Мына есепте бізде үлкен жағын айтып кетейін, иә, көп балалар шатысады үлкен жағын анықтаудан. Мынаның үлкен жағы мынау. Мына есепте де үлкен жақ мынау болып табылады. Мына есепте үлкен жақ, қараңыз, иә, мында мына да жағы үлкен болып табылады. Неге ағай дейді, иә? Мында 2-нің 2-і бар, мында 2-нің 4-і бар. Көп қой ағай мынау. Мына жерде мысалы 5 көбейтіліп тұр. Мында 2-нің 2 дәрежесі бар, ар жағында 2 дәрежесі болып 4 деген сөз. Мыналарды 4-ке көбейтіп тұр, анау 5-ке көбейтіп тұр. Әрине, 5-ке көбейтіп тұрған жағынан үлкен сан шығады.
сондықтан осы үлкен жағын анықтаудан шатыспаңыздар, иә, мұқият қарасаңыздар осы жағы үлкен. Осыған қарап есептерді шығарыңыздар. 304-ші есеп, 69-85 саны ең кіші ортақ еселік болатын өзара жайсандарды жазыңдар. Яғни біз өзара жайсандардың ең кіші ортақ еселігін, мынау керісінше бізге ең кіші ортақ еселікті беріп тұр. Енді бұл қандай сандардың ең кіші ортақ еселігі болуы мүмкін, соны тап дейді. Енді бізде өзара жайсандар дегенде бізде екеуі де жайсан болу керек деп шатыстырады. Біреуі құрамасан болуы мүмкін, біреуі жайсан болуы мүмкін, иә. Немесе екеуі де құрамасан, бірақ екеуінің ортақ бөлгіштері жоқ сандар. Енді 69-мен қарайық. Бұлар қандай сандардікі, иә? 69 мысалы қандай сандардың ең кіші ортақ еселігі болады? Қандай өзара жайсандардың, иә? Бұл болады 11, 3 және 3, иә? Немесе 11 мен 9 дей салайық бірден. 11 және 9 деген сандардың. Ой, кешіріңіздер, 11 емес, 21, так, 21 емес, өтірік айтамын, 30, так, 23, не есептік кеттім, 23 пен 3-тің екеуі өзара жайсан, иә? Так, бұл 23 пен 3-ті көбейтіп жазайық, иә? Немесе былай, мен ең кіші ортақ еселік бізге 23 пен 3-ті тап деді, 69. 69 беріп қойған бізге. Келесі 85 саны қандай сандардікі? 85 саны қандай сандардың ең кіші ортақ еселігі болады? Яғни олар өзара жайсандар болу керек және. Иә. Бұл бізде 17 мен 5-тікі. Иә. Енді ағай бұны қалай тез тауып отырсыз? Енді бұны біз былай таптық. 85-ті 5-ке бөлем. Оның ішіне бір рет. Аржанда 35, оның ішінде 7 рет бар. Бұл 17-ге бөлінеді 1. Енді біз мына екеуін көбейтіп таба салдық. Иә? Келесі есепке кеттік. Сәуле мен Зарина қатар жүріп келеді. Сәуленің қадамы 70 см, ал Заринаның қадамы 50 см. Қандай ең қысқа қашықтықта олардың қадамдары қатарласады? Мысалы, қараңыз, иә? Мынау Сәуле болса, олар жүріп бара жатыр, иә? Сәулен, ол арасы 70 сантиметр болса. Иә? Енді бізде кім? Зарина. Заринаны басқа түспен салайын. Екеуі қадам бастады, бірақ мынау 50 сантиметр. Енді қатарласпайды ғой, бірақ бір уақытта олар қатарласады. Сол кезде ең қашықтық, мысалы олар мына жерге барғанда бірнеше қадам жасағаннан кейін екеуінің қадамдары не істейді? Теңеседі. Екеуінің де алғы аяқтары бірдей неде болып қатарласады. Енді осы қашықтықты қалай табамыз? Бұл әрине қандай ең кіші ортақ еселік табуға алып келеді. Ең кіші ортақ еселік 50 мен 70. 50 мен 70-ке ең кіші ортақ еселік қандай саны әрине? Оны табу үшін біз не істейміз? Мынаған көшеміз. Енді 2-ге, одан тағы 5-ке бөліп жатпай, мен бірден 10-ға бөлуді үйреттік, иә? 7 мынадан 5 қалады. Енді екеуін екісі тап көбейтеміз. Сонда бізде 350. Яғни 350 сантиметрде екеуінің қадамдары қатарласады. Келесі есепке кеттік. Енді мына есепті қарайық, иә? Шын ені 5 сантиметр, ұзындығы 1 дециметр, 2 сантиметр қорапшалармен толтыру үшін табаны квадрат пішінді жәшіктер дайындалды. Жәшіктің табанының ауданы ең кем дегенде неше квадрат дециметр болу керек? Енді бізде мынандай квадрат жәшік дайындалды. Оның үшін ені 5 сантиметр, ұзындығы 1 дециметр, 2 сантиметр болатын мынандай шағын нелермен толтыру керек, иә? Мынау осындай дейік. Осындай кішкентай-кішкентай не қорапшалармен толтыру керекпіз. Оның ені қанша, ұзындығы қанша, иә? Ол бізде берілген. Сонда бізге квадраттың ауданын табу керек, ол үшін бізге қабырғаларын табу керек, иә? Енді біз мынаның ауданын тауып алсақ, кішкентайдың, иә? S тік төрт бұрышын. Бұның ұзын ені бізде 5 сантиметр дейді. Біз ені мен ұзындықты не істеуші едік? Көбейтуші едік. Сонда бізде 1 дециметр 2 сантиметр дегенде біз бірдей өлшем бірлігіне неге
айналдырамыз. Сонда 5 сантиметр, 1 дециметр 2 сантиметріміз қанша айналады? 1 дециметрде бізде 10 бар. Сонда ол 12 сантиметр болады. 5 пен 12-ні көбейтсек, 60 сантиметр квадрат, е? Енді қарасақ. Сонда бізде блайнан 12 болса, бұл блайнан қанша керек бізге? 5 еу керек екен. Мына жағы толды. Блайнан қанша керек? 12 штук керек. Яғни блай 60, блай 60. Е? 60 сантиметрден шығу керек. Онда бізде қанша болады? Ең кемі 60 сантиметр. Енді осының ауданы бізде неше квадрат дециметр? Онда 60 сантиметрді біз неге айналдырамыз? Дециметрге. 6 дециметр. 6 дециметр, мынаны түгеліне квадратын ауданы табу үшін есейміз. S тең 6 көбейту 6, бұл 36 дециметр квадрат. Келесі есепке кеттік. Ені 8 сантиметр, ұзындығы 18 сантиметр тік төрт бұрыштарға қалдықсыз бөлуге болатын квадраттың ең қысқа периметрін табыңыз дейді. Яғни бізде квадрат берілген, осыны біз қиямыз дейді. Қаншаға? Ені 8 сантиметр, ұзындығы 18 сантиметр. Яғни осындай қысқаша тік төрт бұрыштарға бөлуге болатын. Біз квадратты осылай қиғымыз келіп тұр күн. Есептің шарты бойынша. Енді осын қанша, ол үшін есейміз. Мынаның ауданын тауып. Ауданын тауып, біреуінің ауданын табамыз, сонда барлығын табамыз. Ол үшін бізге 8 бен 18-дің несін тапсақ жеткілікті? Ең кіші ортақ еселігін тапсақ жеткілікті. 8 бен 18-дің ең кіші ортақ еселігі қанша болады? 8 бен 18-ден ең кіші ортақ еселік бізге қалай табамыз? Екеуі де бізде 2-ге бөлінеді. Мынада 4, мынада 9. 9 дегеніміз бізде қанша? 72. 72 деген не деген сөз, е? Мына жағына 8, мына жағына такс. Енді қараңыз, 72. Бұл 72 біз квадратқа келмейді қарасаңыз, е? Мына жағынан 9 шығып атыр, мына жағынан мындай 8-дікті мына жағы 9. Ені 9-ға бөлуге болады, ені бойынша, ұзындығы бойынша 4-ке бөлуге болады. Ал біз не істеуіміз керек? Екі жағын бірдей квадраттауымыз керек. Ол үшін бізге 72. Қазір 72 болып тұр. Ол бізге квадрат болу үшін қанша керек? 144 керек. Ал 144 мынаған 8-ге де бөлінеді, 18-ге де бөлінеді. Солай ма? Ендеше 144. Бұның қабырғасының ұзындығы қанша болады? Ендеше 12. Енді ары қарай біз не істейміз? Біз мына екеуінің ең кіші ортақ еселігін табу арқылы 72 бұл квадраттың қабырғасының ұзындығын таптық. Нені? Квадраттың қабырғасының ұзындығы, яғни екеуіне де бөлінетін 72. Енді бұл квадраттың қабырғасының ұзындығы, бұны не істейм? Периметрін тапты. 72-ге нені? 4-ті көбейтем. 288 сантиметр екен. Келесі есепке кеттік. Мына жерде жаңа алдыңғы мына жерлерді қате кеттім, кешірім сұраймын, Бастысы, сіз алгоритмнің қателеспесек, болды, көбейту кейде бір осында. Бастысы не? Бізге алгоритмнің қателеспеуіміз керек. Ең кіші ортақ еселікті тауып, оны жұлдызшаның орнына қойыңдар. Ең кіші ортақ еселікті тауып, оны менің жұлдызшаның орнына қойыңдар. Мында екеуін көріп тұрмын, екеуі де өзара жайсан, онда не істейміз? Екеуін көбейтіп таба саламыз. Екеуін көбейтіңіз.
екеуін не істейміз, көбейтеміз онда. Онда қанша шығады бізде? 1212. Мынау бойынша екеуі де енді бұны есептейік. Ең кіші ортақ еселік. Так, мында жазылған бірден есептей береге. 1212 дедік. Енді 12 екінші есеп бойынша қалай табамыз? 12, 12, мында 15, 15, 15 дейді. Енді бұлар қаншаға бөлінеді? Екеуін бірдей бөліміз дедік. Бөлейік онда. Кеттік. Енді бұлар қаншаға бөлінетінін көруге болады. Біз енді бұл үлкен сандарды қалай білеміз? Соңғы санның, соңғы санына қараймын, 2 бұл 2-ге бөлінеді. Мынау соңғы саны 5. 5-ке бұл 5 2-ге бөлінбейді. Енді одан кейінгі бізде жайсан 3. 3-ке бөлінетін цифрларын қосам, цифрлардың қосындысы 3-ке бөлініп тұр. Мында да 3-ке бөлініп тұр. Онда 3-ке несеміз бөлеміз. 12 4 1-ді түсірем жетпейді. 4 4 тағы да 1-ді түсірем жетпейді. 2-ні түсірем, тағы да 4. Мынаны сіздер бұрыштап бөлесіздер. Мен ойша бөліп отырмын, сіздерге қиын болса бағандап бөліңіз. Мында 5 0 5 0 5. Енді ары қарай қаншаға бөлінеді? Бірдей сандар шығып жатыр. Бұларды қаншаға бөлеміз екеуін де? Екеуі де бізде қаншаға бөлінеді? Енді бұны қалай анықтаймыз? Мұнда тағы да 3-ке бөлініп деуге болады. Не кеттік бөлейік. 1 10 оның ішінде 3 рет бар. 3-ке бөлінетінін көрдік, қалай цифрларын қосып білдік. Қаяқтан білдіңіз ағай 3-ке бөлінеді? Яғни цифрларын қосып көрдім, 3-ке бөлініп тұр, 2-ді онда 3-ке бөле берем. Мынаның ішінде 4-тің ішінде 3 бір рет бар, аржанда 10, 10-ның ішінде 3 рет бар, 14, 10-ның ішінде 4 рет бар. Мынадан 2, 20, 10-ның ішінде 6 рет бар, 2 қалды, 24, 10-ның ішінде 8 рет бар. Мында кеттік 1 рет бар, аржанда 6 рет бар, ары қарай қанша бар? Так, 5 ішінде 1 рет бар дедік, 26, 2, 25, 8 рет бар, 10 ішінде 3 рет бар, 15, 5 рет бар. Ары қарай қаншаға бөлеміз деген сұрақ. Енді екеуі де жайсан 3367 деген санға бөлінеді. Сонда мында бізде надан 4 қалады, надан 5 қалады. Енді бұлайынан көбейтсек қанша шығады? Сол біздің жауап. 121212-ні 5-ке көбейтсек қанша? Қанша болады? 0, 60, 0, 60, 60. Бұлай көбейтсек те сол шығады. Сонда мынаның ең кіші ортақ еселігі. Астына жазып қойын, 606060 деген санына екеуінік. Енді мынаны бір қысқаша жолмен көрсетейін, жаңа сіздерге бәрібір қиындау болды. Енді мынаны мынандай нәрсені көруге болады. Үшінші есеп 40404 және 363636. Мынау екеуі бір-біріне бөлінетінін көруге болады. Қаншаға? Екеуі бір-біріне бөлінеді, онда біз үлкенін ең кіші ортақ еселікке жазамыз. Түсінікті ме? Мынаны қазір сіз мысалы 4-9 көбейтсеңіз, мынау шығып отырады қара.
Енді төртінші есепті көрсетейін. Иә, екеуі де қаншаға бөлінетін кішкене оңайырақ табу үшін. 18, 18, 18. Мынау енді уақыт алады дедік. Енді бізде мынау қайталанатын қалай көруге болады? 24 қайталанады, 24 қайталанады, мына жақта да қайталанып отыр. Осылай бірде екі сандар қайталанатса, оны біз 1, 0, 1, 0, 1 деп алсақ. Онда мынау қанша шығады? Иә? Анадан 24, анадан 18 шығады. Жиырма төрт мынадан 18. Енді ары қарай бөле салуымызға болады. Мынадан 3, мынадан қанша қалады? 4 қалады. Енді былайынан көбейте береміз. Екеуінен бірдей сандар шығады. Қанша шығады? Есептейік оны, иә. Яғни 181818-ді 4-ке көбейтсек қанша шығады? 8 4-іміз 32, 3 ойда 1 4-іміз 4, ойдағы 3 пен 72. Яғни мына жақта да солай қайталанады. 72, 72. Яғни 727272. Мына жақта да сол шығады. 24, 24, 24 көбейтілген 3. Көбейтсек қанша? 4 3 2, ойдағы 1 сонымен 72. Қайтадан бұл да 72, 72, яғни қайталанып отыр, иә. Сонда біздің ең кіші ортақ еселігіміз мынау екен 400 есеп бойынша. Келесі есепке кеттік. Қиындау, сонда да осылай логикаға салуға тура келеді. Кестені толтырыңдар дейді. Мында енді өткен тақырыппен байланыстырған А және Б сандары. 6 және 8 сандарын көбейтсе, мында 48 кесте. Мында бәрін не істейміз? Көбейтіп шығады екенбіз. Мына кестеде көріп тұрсыздар. Мына жерде 9 бен 12-ні көбейтеміз мында. Иә? Мында 15 пен 18-ді көбейтеміз. Мында 24 пен 60-ды көбейтеміз. Өздеріңіз толтырасыздар, иә? Мен осылай қалдырам. 6 мен 8-дің ең үлкен ортақ бөлгіші дейді мында, қарасаңыз. 6 мен 8-дің ең үлкен ортақ бөлгіші бізде 2, иә? Одан басқа санға бөлінбейді. 15 пен 18-дің ең үлкен ортақ бөлгіші мында 3, қарасаңыздар. 24 пен 60-дың ең үлкен ортақ бөлгіші 12. Оны еске түсіріңіздер өздеріңіз, иә? Бірден жазып отырмын. Ең кіші ортақ еселік. Ең кіші ортақ еселік мына екі санның қанша? 24. 9 пен 12-нің ең кіші ортақ еселігі 36. 24 пен 60-тың ең кіші ортақ еселігі бізде 120. Алманда бізде нен көбейтінсін табыңдар дейді. Тексеріп көрейік, 120. 12 көбейтсек 1200, 12 көбейтсек 240, қоссақ 1440. Қалғанын өзіңіз табыңыздар. Келесі есепке қарайық. Мына суретте бірінші тістегіштің 54 түсі бар дейді. Мынау кішкентайдың 54 түсі бар. Екіншісінің 90 түсі бар. Мұның екеуі мына жер белгіленген. Тістегіштердің қозғалысқа дейінгі жанасып тұрған тістер белгіленген дейді. Бірінші тістегіштер неше айналым жасағанда, мынау неше айналым жасаған кезде белгіленген тістер алғашқы қалпына келеді. Яғни екеуі қайтадан екеуінің бір, яғни бірінші не істеуіміз керек? Ең кіші ортақ еселігін тауып алуымыз керек. 90 мен 54-тің, иә? Ол үшін не істейміз? Әрине, әдісім бар үйреткен. Осыған саламыз. Бұл оқулықта жоқ мына әдіс. Қысқаша жолмен дейді. Екеуі де 9-ға бөлінеді. Мынау 6, мынау 10. Тағы да 2-ге бөлінеді. Мынадан 3 қалады, мынадан 5 қалады. Енді былай көбейтсек қанша? 270. Енді бұл не? 270 тісі бір-бірімен не істеледі? Енді 270 тістен кейін не істелді?
оған дейін бұл ең кіші ортақ еселігі. Енді осы 270 айналған 270 қайтып келу үшін неше рет айналды бұл, 270 шығу үшін неше рет айналды? 54. 54 тес мынау 5 рет айналады. Мынау 90 тісі бар, ол 3 рет айналады. Бізден сұрап атыр бірінші тістегішті, яғни біздің бірінші тістегішіміз 5 рет айналады. Келесі есепке кеттік. Ашық хаттың бағасы 45 теңге. Айнұрда 20 теңгеліктер ғана бар. Егер сатушыда да қайтаратын ақша болмаса, Айнұр кем дегенде неше ашық хат сатып ала алады деген? Бұны қалай табамыз? Бұны қалай табамыз? 45 теңге мен 25 теңгенің несін, ең кіші ортақ еселігін тауып аламыз. 45 пен 20, иә? 45 пен 20-ның ең кіші ортақ еселігі қалай табылады? Әрине, 2-ді 5-ке бөлінетін, 9, надан 4. Ары қарай бөлінбейді, онда былай көбейтеміз. Сонда бізде 180 теңге. Иә, байқасаңыздар, 20 теңгеліктер. Енді қараңыз, ашық хат 45 теңге болса, 2-ге болса 90 теңге, 3-ге болса 90 теңгені қайтару үшін бізге мынада 20 теңгеліктер болса, бұл 100 теңге бере алады, 80 теңге бере алады, 90 теңге бере алмайды. Та 3 хат алса, ол 135 теңге. Онда да бұл 140 теңге бере алады, 120 теңге бере алады. Ол әлі жеткен жоқ. Енді 20 теңгеліктен 9 берген кезде, мынау 180 теңге болады, мынау 4-ке болады. Енді бізден Айнұр кемдігіне неше ашық хат сатып ала алады? Енді 180 үшін шығу үшін 45-ке бөлеміз, сонда не 4 хат сатып ала алады. Ал бұл 20 теңгеліктен 9 штук бере алады, 4 хат сатып ала алады. Келесі есепке кеттік. Бұл математикалық сауаттылықта кездесетін есептердің бірі. Лаура да Дина да қадамдап 75 метр қашықтық өлшеді. Осы аралықта олардың іздері 25 рет сәйкес келді. 25 рет не істеді? Сәйкес келді. Онда 75 метрді не істеймін? 25-ке бөлемін. Сол кезде ол әр 3 метр сайын олардың қадамдарын не істеп отырған? Сәйкестеніп отырған. Ал мында қадамдарын сантиметрмен берген. Онда біз 3 метрді неге айналдырып аламыз? Сантиметрге айналдырып аламыз. 300 сантиметр. Енді біреуінің 50 сантиметр болса, Лауранның қадамы неше сантиметр? Яғни 50 сантиметр және x болса, ол үшін істейміз, әрине, енді 300 қандай сандардың ең кіші ортақ еселігі бола алады? 300 сантиметр тең қандай сандардың ең кіші ортақ еселігі бола алады? Біреуі 50 болса, біреуі x болады, иә? Бұл қандай сандарға? Енді бұлар өзара жайсан емес. Өзара жайсан болса, ол 6 сантиметр оқ болады. Бұны қалай табамыз? Бұл 60 сантиметр. Солай ма? 60 сантиметр. Яғни, 300-ді не істейміз? 50-ге бөлеміз. Онда бізде не шығады? 6 шығады. Бірақ 6 сантиметр емес. Бұны 60 сантиметр деп есептейміз. Үйткені неге 50 мен 60 бізден естілген? Мынандай жағдай ғой, естігіңде болса, екеуі де 10-ға бөлінеді, надан 5, нада 6 қалады. Сонда біз мына 6-ға көбейткеніміз шығып жатыр. Сонда мына 10-ға көбейту бар әлі. Сонда мына 60 сантиметр шығады. Лауранның қадамы 60 сантиметр. Келесі есепке кеттік.